Армысыздар, көріп отырғандарыңыз Азат Ньюс. Назарларыңызға сейсенбі күні болған оқиғаларды ұсынамыз. Баннер іліп, 5 тәулікке қамалған суретші бір күн өтпей босап шықты. Все понимают, что это такое липовое дело. Бас прокуратура қазақстандықтарға 1 мамыр мерекесінде митингіге шықпаңдар деп ескертті. Президенттікке үміткерлерге 118 000 қол жинауға бір апта уақыт берілді. Шынымен де өте қиын. Шынын айтайын, Қазақстанның аумағын білесіздер, 5 Франция сияқты. Қазақстан президенті сайлауына кандидат болуға ұсынылған 8 адамның бәрі қол қою парағын алды. Орталық сайлау комиссиясының мәлімдеуінше, қол жинау науқаны 6 мамырда аяқталады. Аз уақытта 118 000 адамның қолын жинау мүмкін бе? Әріптесім Әсемгүл Мұхитқызы осы сұрақты үміткерлерге де сайлау комиссиясының өкілдеріне де қойды. Бүгін орталық сайлау комиссиясы ұлт тағдыры қозғалысы ұсынған үміткер Әміржан Қосановқа қол жинау үшін қол қою парақтарын берді. Қосанов бұл істегі басты қиындық уақыт тапшылығы дейді. Шынымен де өте қиын. Шынын айтайын, Қазақстанның аумағын білесіздер, 5 Франция сияқты. Әрине, барып жинау өте қиын, бірақ біздің облыстарда, аудандарда, ауылдарда бізді қолдайтын Қазақстан оппозициясын, демократиялық күштерін қолдайтын азаматтар бар деп білеміз. Қазір мына әлеуметтік желілер арқылы жастар көп шығып жатыр. Мен соған сенемін. Қол жинау науқанына кіріскен Қазақстан коммунистік халық партиясы өкілі Нұрдәулет Рысханов орталық және облыстық штабтарда жұмыс қауырт дейді. Ұлы дала қырандары қозғалысы ұсынған үміткердің штабында да дәл осы жағдай. Сәдібек түгел уақыт тығыз болса да тиісті қолды жинап үлгеретініне сенімді. Ал қоғам белсендісі Уәлихан Қайсаровтың аз уақытта қол жинау мүмкін бе деген сұраққа жауабы мынадай. 5 күн ішінде Нұр Отаннан басқа және Нұр Отан қасындағы партиялардан басқа бірде бір адам қолды жинай алмайды. Өйткені бір күн ішінде 20 мың адам қол жинау мүмкін емес. Мысалы, өзі қараңызшы, поезде мысалы, я Астанадан, Қызылорда болсын, Ақтау болсын, жаңағы қағаздарын жіберу өзі бір күн кейін кемін дегенде. Оны кері қайтарып жіберу тағы бір күн, бір тәулік кетеді. Орталық сайлау комиссиясы қол қою кезеңі 6 мамырда аяқталатынын мәлімдеген комиссия мүшесі Бақыт Мелдешевтің сөзінше, халық қолдаса, бір аптада қол жинау қиын емес. Бұрын орталық сайлау комиссияға келіп, әрқайсына біз жаңағы қол жинау аппараттарын тапсыратын едік. Олар соны бәрін жаңағы қаптап, бүкіл өңірлерге өздері жаңағы баратын едік. Қазір оларға жеңілдік жасап жатыр. Әр кандидаттың өзінің қазіргі уақытта әр өңірлерде орталықтарда штабтары бар. Міне осыдан бастап қазір әр сол өңірге барып, ол самолетпен, поездбен бір жаққа ұшудың қажеті жоқ. 9 маусымдағы президент сайлауына 4 партия мен 4 қоғамдық ұйым өз өкілдерін ұсынған. Кандидат куәлігін алмағандықтан бұлар әзірге үміткер. Үгіт насихат науқаны мамырдың 11-нен кейін басталады. Оған дейін үміткерлер орталық сайлау комиссиясына қол жинау парағын, мүлік табыс декларациясы және медициналық анықтаманы тапсыруы тиіс. Құжатын толық тапсырған үміткерге кандидат куәлігі беріледі. Әсемгүл Мұхитқызы, Тимур Айтмұхамбетов, Азат Ньюс. Кеше Алматыда мемлекеттік биліктің бірден бір бастауы халық деген конституция сөз жазылған баннер үшін 5 тәулікке қамалған суретші Роман Захаров босап шықты. Прокурордың апелляциялық шағымы бойынша түн ортасында өткен сотқа адвокат қатыспаған. Бар болғаны 5 минутқа созылған сот отырысында судья Романға берілген жазаны жеңілдетіп, 5 айлық есептік көрсеткіш көлеміндегі айыппұл салған. Белсенді сот шешімі бұлайша аз уақыттың ішінде өзгеріп, босап шығам деп ойламапты. Айтуынша жазаны жеңілдетуге көпшіліктің өзіне араша түсуі себеп. Но это давление общественности, я думаю, потому что они... Бұл қоғамдық қысым деп ойлаймын, өйткені олар халықтың көңілгүйін жақсы біліп отыр. Барлығы мені қолдап шықты. Айыптаулары да өтірік. Негізі мені жасаған әрекетім үшін соттаған жоқ, жанама себеп тапты. Қасымда қандай да бір қоқыс жатқан, олар соны іле кетуге тырысты. Пытались за это зацепиться. Сондай-ақ Роман Захаров шындықтан қашып құтылмайсың деген жазуы бар баннер ілгені үшін 15 тәулікке қамалған Әсия Төлесова мен Бейбарыс Толымбековті және өзге де саяси тұтқындарды қолдайды. Ол Қазақстандағы саяси жағдай баннерде жазылған сөзге қарама-қайшы деп есептеп, соған халықтың назарын аудартқысы келген. Айта кетейік, Роман Алматыдағы Өнер академиясының түлегі Оңтүстік Кореяда өткен бірнеше сурет көрмесіне қатысқан. Әуелі 5 тәулікке қамап, соңында шешімін қайта өзгерткен соттың суретші Захаровқа қатысты әрекетін әлеуметтік желі қолданушыларда талқылап жатыр.
жалғас ерте айтып берсін. Бәріне сәлем. Алматыда баннерге конституциядан үзінді жазып, көпіргелік қойған үшін 5 тәулікке қамалған белсенді Роман Захаровты түрмеден босатты. Оның жазасын өзгертіп, 12 000 теңге айыппұл салған екен. Желден дайды ұстарым сияқты. Көп түкірсе көл. Захаров қоғамның жұмылуының арқасында босап шықты деп жазғандар көп болды. Ал Алекше билік өз қатесін мойындай бастапты ғой деп айтады. Бірақ Дастан Қадыржанов Захаровты түрмеден босатқан қайтейік, оны бәрібір кінәлі деп тауып, айыппұл салды емес пе деп көңіл толмай отыр екен. Ал Қасымхан Қаппаров көзқарасын ашық білдірген үшін ешкім түрмеде отырмауы керек. Марафон кезінде баннеріліп 15 тәулікке қамалған Әсет Өлесова мен Бейбарыс Толымбековті де босатсын деп талап етіпті. Бақытжан Төреғожина болса, бұдан былай 12 000 теңгеге Қазақстан конституциясындағы сөздерді көше келіп қоюға бола ма деп сұрақ қояды. Сонымен менде бүгінге осы. Азаттықтың желідегі парақшаларына лайк басып, пікір жазып тұруды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше. Алматыда сәуірдің 21 күні шындықтан қашып құтылмайсың, әділ сайлау үшін деген плакат іліп, 15 тәулікке қамалған белсенділерге өткен жексенбі күні Нұр-Сұлтанда бір топ адам қолдау шарасын өткізген еді. Бұдан соң олар полицияға шақырылғандарын хабарлаған. Бүгінде полиция бөлімшесіне бардым деген адам әріптестерінің бірер сұрақтарына жауап берді. Назар аударайық. В первую очередь поддержать, конечно же, ребят, которые вышли в Алмате с простым лозунгом «От правды не убежишь». Значит, весьма задело это высказывание, я так понимаю. И посадили их просто ни за что. И ребята, то есть, пожертвовали ради нас, с вами, своей свободой. И сидят сейчас, ну, по сути, ни за что сидят. После акции вас пригласили в департамент полиции. Да. А что там было? Нет, точнее сказать, мне звонили. Я сказала, что я приду сама, лично. Я туда пришла, позвонила. Мне, в общем, я там просидела 40 минут, прождала, в итоге меня никто не вызвал. Вот, а по дню, да, нескольких ребят успели забрать туда. Ну, естественно, говорили о том, что это нельзя делать, то, что это приравнивается к незаконному митингу. Но это не было митингом, это просто было поддержкой ребят, опять же, я скажу, да. Это наша гражданская оппозиция всего лишь. Вот. И, естественно, они предупреждали о том, что 1 мая будут всяческие митинги оппозиционные. И предупредили не выходить на эти мероприятия, потому как будут без разбора всех забирать. Но мы не относимся ни к ДВК, мы просто люди неравнодушные, которые хотят, чтобы нас услышали, чтобы ну, поняли, что... Мы имеем право голоса. Шымкентте 21 000 теңге жәрдемақыға құжат өткізуге келген тұрғындар тағы да шағымданды. Айтуларынша, адам көп, кезек жылжымайды. Ал халыққа қызмет көрсету орталығының өкілі өтініш берушілер соңғы 3 айда 3 есе көбейгенін айтады. Кеше келдім, аламай келдім, бүгін тағы келдім, аламай келдім. Бүгін живой очередь, маяға тұр деп қосетін бастығының өзі айт. Келіп мінерде тұрдым ба, енді міне живой очередь жоқ деп тұр. 4 сағат өткен екен, 4 сағат мен бос отырам ба, үйімде бала шағам бар менде. Шымкенттегі Абай аудандық халыққа қызмет көрсету орталығына әлеуметтік жәрдемақы алуға өтініш жасауға бүгін 100-ден аса тұрғын келді. Тұрғындар арасында жүкті әйелдер мен емізулі баласын көтеріп жүргендер де бар. Өзара дауласып, кезекке таласып қалып жатқандарды полиция тәртіпке шақырып, түбіртек арқылы өткізіп жатты. Кедейлік шегі сәуір айына дейін бізде болған 14849 теңге тұрғын. 50%, ал енді кедейлік шегі қазір 50%-ден 70%-ға көтерілген себептен ол 20789 теңге болуына байланысты бізде халық екі есе көбеюде, даже 3 есе көбеюде деп айтуға болады. Не себеп? Өйткені 2018 жылы бізде жылдық жоспарымыз, жылдық жоспар бойынша бізде қабылданғанымыз жылына есебіміз бізде 10700 отбасы болатын болса, қазір 1 сәуірден осы бүгінгі күнге 30 сәуірге шейін бізде Абай ауданы бойынша бізде 10000 отбасы тапсырылуда. Сол себептен бізде адам.
Шымкентте көп балалы аналар бұған дейін атаулы әлеуметтік көмекке өтініш тапсырғанымен биліктен жауап болмағанын айтып шағынған, оларды қабылдаған қала әкімінің орынбасары 32 мыңнан аса адамға кеңес беріліп, 21 мың адамның құжаты қабылданғанын хабарлаған. Ол азаматтардың өтініш қабылдауы, комиссия шешімін алу, құжаттарды реттеу оңай болмай жатқанын айтқан еді. Заречный түрмесінде тінтуге қарсы болған 9 сотталушыға іс қозғалды. Бұл туралы Алматы облысы қылмыстық атқару департаменті хабарлады. Департамент өкілінің сөзінше, өткен аптада Ла-155-те 14 колониясына әскер кіргізіліп, тінту жүрген және кейбір сотталушылардан телефон, өткір заттар мен абақтыда киюге рұқсат етілмеген киім тәркіленген. Колонияға әскер кіргені туралы бұған дейін де хабарланған. Бірнеше белсенді Заречныйда жазасын өтеп жатқан. Әсет Әбішев соққыға жығылған, оған медициналық көмек көрсетілмей жатыр деп әлеуметтік желіде жазған. Бұл ақпаратты қамауда отырғандардың құқығын қорғау коалициясы да департаменті өкілі де жоққа шығарады. Төбелес шығарып, агрессиялық жағдайлар туғызған, жанжал даудамай туғызған сотталғандарға, тоғыз сотталғандарға арнайы құралдар қолданылды. Қазіргі күнде Еримбетов, Абиш өздерінің жасақтарында. Осы тінту амалдар біткеннен кейін қоғамдық бақылау комиссиясы дейді, сол төрағасы келіп 25-23 күні сотталғандарды жеке қабылдауға шақырды. Департамент өкілі Мыңбаева айтып тұрған Ескендір Ерімбетов былтыр алаяқтық бабымен 7 жылға сотталған кәсіпкер, оған қатысты қозғалған тағы бір іс әлі тергеліп жатыр. Ол істе құқығындағы банкир Мұхтар Әбілязовтың аты аталады. Ал азаматтық белсенді Әсет Әбішев те былтыр Әбілязовтың Қазақстандағы қызметіне тыйым салынған қозғалысына қатысы бар деген айыппен 4 жылға сотталған еді. Енді жаһан жаңалықтарынан бірер ақпарат. Әлемдегі жалғыз император өз еркімен тақтан кетті. Осылайша 85 жастағы Акихитоның қол жеткен бейбітшілік дәуірі аяқталды. Оның орнына 1 мамырда 59 жастағы ұлы отырады да Жапонияда тәртіп пен үйлесім дәуірі басталады. Әлемдегі ең көне монархияның императоры Акихито тақтан кетті. 85 жастағы император Жапония сенімі бойынша күн құдайы Аматерасуға тағзым етіп, құдайларға тақтан кететінін ескерту үшін бүгін Токиодағы синтоистік шіркеуге келді. Тақтан бас тарту рәсімі ұзаққа созылған жоқ. Акихито өзін ұлт символы ретінде қолдағандарға алғыс білдіріп, ел мен әлемдегі бейбітшілікке тілеулес болатынын айтты. Жапония премьері Синдзо Абе императордың қызметіне алғыс айтты. Акихито ресми түрде бүгін түн жарымда биліктен кетіп, 30 жылдық қол жеткен бейбітшілік дәуіріне нүкте қояды. Император бұдан былай түрлі рәсімдерге қатыспайды. Ұлы Нарухитоның 1 мамырда таққа отыру салтанатына да келмейді. Акихито тақтан бас тартуына денсаулық жағдайы себеп екенін айтқан, императордың өз бетінше тақтан кетуі Жапонияда 200 жылдан бері болмаған. Өздерін ислам мемлекеті атайтын террористік ұйым лидері Абу Бакр Әл-Бағдадиге ұқсайтын адамның соңғы 5 жылдағы алғашқы видеосы жарияланды. Қашан және қайда түсірілгені белгісіз видеода Әл-Бағдадиге ұқсайтын адам ислам мемлекеті өз содырларын түрмеге жапқандар мен өлтіргендерден кек алады дейді. 250-ден аса адам қаза тапқан Шри-Ланкадағы жарылыстар Багуз қаласын алып қойғандарда кеткен өштің өтеуі дейді ол. Ислам мемлекетінің Сирия аумағында бақылауда ұстап отырған соңғы территориясы Багуздың азат етілгенін АқШ биыл наурызда хабарлаған. Видео жарияланған соң Вашингтон ислам мемлекетімен күрес жалғасып жатыр деп мәлімдеді. Мозамбиктегі Кеннет циклонынан қаза тапқандар 40-қа таяды. Жұмадан бері елде дауыл соғып, нөсер жауып тұр. Жауын суынан соң сел жүрген, 3000-нан аса үйді жел шырған. Аман қалғандары суға батып жатыр. Тұрғындар наурызда болған Идай циклонынан әлі еш шығып үлгермеген, сол кездегі апаттан Мозамбик, Зимбабве мен Малавидің мыңнан аса тұрғыны қаза тауып еді. Мәншіға Саутай, Аян Қалмұрат, Азат Ньюс. Бүгінге осы болды. Өзге де ақпарат сайтымыздан, әлеуметтік желідегі парақтарымыздан оқи аласыздар. Қайта көріскенше, күн жақсы.